Сәлеметсіздер ме, балалар? Қазақ әдебиеті сабағын бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы Ахмет Байтұрсыновтың егіннің бастары мысалы. Ахмет Байтұрсынов мысал жанрына мынадай анықтама берген. Адамның ғамалын, мінезін, құлқын, жанды-жансыз нәрселер арқылы салт-санасына сәйкес көрсетіп, өнегелеу мысалдау болады. Сонымен қатар ғалымның біз үшін маңызды ескертуі де бар. Мысалдар көбінесе хайуандар шыққан ертегілерден алынады. Онда ертегілерде хайуандарға адамша тіл бітіріп, адамша мінездеп, іс еткізіп, түрлі өнеге боларлық сипаттанған. Одан әрі ғалым пікірі келесідей. Мысалда аңдар, құстар, хайуанаттар, өсімдіктер, іс-әрекеті, мінез арқылы адам бойындағы мінді, кемшілікті тұспалдап, әжуа күлкі етеді. Осындай шағын көлемді оқиғалы адамға сабақ болатын тағылымдық шығарманы мысал дейді деп түйіндей түседі. Сабағымыздың мақсаты. Көркем шығармадағы кейіпкерлер портретімен іс-әрекет арқылы образын ашу. Әдеби шығарманың жанрына қарай фабуласы мен сюжеттік дамуын сипаттау. Сабақ мақсаты. Барлық оқушылар орындай алады. Шығармадағы кейіпкерлерді тірек сөздер арқылы сипаттап анықтайды. Оқушылардың көпшілігі орындай алады. Шығармадағы кейіпкерлердің іс-әрекет арқылы образын ашады. Кейбір оқушылар орындай алады. Кейіпкерлерге өмірде ұқсайтын адамдар кездесетінін зерттейді. Сіздердің орындайтын тапсырмаларыңыз осы бағалау критерийлерімен бағаланады. Алдымен мәтінді мәнерлеп оқып танысайық. Бір адам жас баласын жанына алды. Екеуі сайран етіп кетіп қалды. Қыдырып, әрлі-берлі жүрді дағы, егінші егін еккен жерге барды. Аралап, әр егінді қарап жүрді. Кезеді пісіп болған егін түрлі. Бастарын дәнге толған төмен салып, бидайлар бейне тағзым етіп тұрды. Жалғызақ бір бидай тұр көпке қарап, бейне бір жалғыз өзін көпке балап. Баланың сол бидайға көзі түсіп, білмекке кетті көңіл жөнін сұрап. Құбылып бидайлар тұр басын салып, жіберген мұрза құдай нұрға ғанып. Әй әке, мұның мәнін түсіндірші, бір іске тұрмын өзім қайран қалып. Бұл бидай көтеріп тұр басын көпке, қарайды шекірейіп өзі көпке. Өзіне өзгелерді теңгермейтін, соншама бұл бидайдың дәні көп пе? Айтайын мұның мәнін балам саған, шырағым түрін көріп таңдан болған, өзгесі төмен қарап бүгілгенде, ойлама кемекен деп бәрі сонан. Және де әкес айтты баласына, сұқтан ба құр сұрайған қарасына, құдайым өзгесіне дән бергенде, бұл бидай дәнсіз қапты арасында. Бидайлар басы толық еліп тұр, дән берген қожасына сыйынып тұр. Басында бұл бидайдың дәні болмай, кекірейіп, көпке қарап бөлініп тұр. Елде көп бұл бидайдай адам дейді. Тәкәппар, оны халық жаман дейді. Қалып емес тәкәппарлық данышпанның, тұтын ба бұл мінезді балам дейді. Мысалды жақсылап тыңдасақ, тапсырманы орындаймыз. Әке мен баланың диалогын тауып оқыңыздар. Келесі тапсырма. Мысал өлеңге жоспар құрыңыздар. Алдарыңызда жоспардың үлгісі берілген. Келесі тапсырма. Бидайдың сипаты арқылы берілген адамның мінез құлқын қара сөзбен сипаттап жазыңыздар. Адам мінез құлқын сипаттап жазуда
қолданылуға болатын тірек сөздер. Дос, жолдас, мінез, жаман, жақсы, жалқау, еңбекқор, мақтаншақ, тәкаппар, өзімшіл, көпшіл, мейірімді, еңбекқор, еріншек, мақтаншақ. Тағда басқа сөздерді қолдануларыңызға болады. Келесі тапсырма. Осы мысалдар бойынша адам бойындағы жағымсыз мінездерді анықтап, олардан арылудың жолын жазыңыздар. Назарларыңызға мультфильмдер мен көркем фильмдерден суреттер берілген. Сабағымызды осы тақырыпты Синквейн әдісімен немесе 5 жол өлең жазу деп аталынады. Синквейн әдісімен бекітеміз. Синквейн француздың 5 деген сөзінен шыққан, яғни 5 жолды өлең жазу әдісі. Бірінші жолда тақырып бір сөзбен беріледі. Ол сөз әтесімнен тұрады. Екінші жолда сын есімнен тұратын екі сөзбен сипатталады. Үшінші жолда тақырыпқа қатысты қимыл атауынан үш сөз жазу керек. Ол сөздер етістік табынан болады. Төртінші жолда төрт сөзден тұратын бір сөйлем жазасыздар. Бесінші жолда тақырып мәнін ашатын бір синоним сөз жазасыздар. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!